Расымен де барлық мақтау Аллаға тән. Жалғыз оны ғана мақтаймыз, және бір өзінен ғана жәрдем тілейміз. Жан дүниелеріміздің жамандықтарынан, істеп қойған істеріміздің кесірінен оған сыйынамыз. Ол кімді тура жолға салса, оны адастырушы жоқ. Ал кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ. Алладан басқа құдай жоқтығына куәлік береміз. Серігі жоқ жалғыз екендігіне. Және де Мұхаммед оның құлы әрі елшісі екендігіне куәлік береміз. Сондай-ақ ардақты пайғамбарымызға Алла Тағаланың салауаттарын, сәлемін, рахымын, берекелерін тілейміз. Және де оның әулетіне, сахабаларына, және де солардың жолымен, ихсанмен ергендерге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті жамағат, біз сіздермен Юнус сүресінің тәлім тәрбиесіндеміз. Аллах Тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін. Өткен жолы 30-шы аятқа келіп тоқтаған болатынбыз. Жалпы алдыңғы аяттарда Алла Тағала дүние тіршілігіне мысалы берді. Оның тез арада аяқталатын, өтіп кететін нәрсе екендігін. Кейін нәтижені баяндады. Көз алдымызға қияметтің махшардағы көріністерді әкелді. Сөйтіп осы дүние тіршілігінде кім Раббысына иманда шүкірлі болған болса, олардың қандай сауаптарға бөленетінін айтты. Сондай-ақ Алладан басқа нәрселерді құдай тұтып, шүкірсіз, күпірлік, пасықтық деген қылықтардың иелері болғандардың жағдайы өте ауыр болатындығын баяндады. Сондай-ақ Алладан өзге нәрселерге сиынғандардың күллісі сол күні жәрдемсіз қалатын, сондай-ақ өздерінің сыйынған нәрселерінің күллісі өздеріне қарсы шығып, олардан безетіне де нақты айтылды. Міне осы күн келмей тұрып, Алла Тағала ғайыпты баяндады. Ертеңгі нәтиже осы. Ал енді сендер ақыл иелерінен болсаңдар, дейді біздерге, адамзатқа. Сондай аяқталу, дүние тіршіліктерінің ақыры, сондай нәрсеге қарай ұласуы сендерге керек пе деген мағынада Алла Тағала қайтадан осы дүниедегі өзінің жаратып қойған жақсылықтарын адамның ақылына ұсынады қазір. Міне сол аяттардың әуелгісі былай басталады. Әузу биллахи мина шайтану раджим. Құл, уа пайғамбар, айт адамдарға, Алладан өзге нәрселерге сыйынып жүргендерге, сондай-ақ Алла жоқ деп жүргендерге, мына нәрсені баянда. Мен йарзукукум минас сама вал арди. Айт оларға, кім сендерді көктен және жерден ризықтандырып жатқан деген сұрақты қой. Ризық. Адам баласы Алла Тағаланың оны ризықтандыруына әбден мұқтаж нәрсе. Ризықсыз адам баласының бұл дүние тіршілігінде ешқандай күні жоқ. Сондықтан олар жоққа шығара алмайтын нәрсені дәлелді әкеп тұр Алла Тағала. Ешкім жоққа шығара алмайды бұны. Сол пайғамбарымыздың қасындағы жүрген Алладан өзге мүсін бұттарға сыйынып жүргендердің ешқайсысы бұл нәрсені жоққа шығара алмайды. Сонда Алла Тағаланың айтқысы келгені, кім жаратты сені, соған ғана құлшылық қылу керексің. Сол құлшылық қылуың үшін ғана ризықтандырып отырмын деп отыр осы өмірде. Кім сендерді көктен және жерден ризықтандырып жатқан? Алла Тағала бізге белгіледі, ризығымыздың көктен және жерден келетін. Жерде Алла Тағаланың жердің үстіне де астына да өзінің берекелерін толтырып қойған. Біз осы нәрселерді іздейміз. Көктен жаңбыр жауады. Ол жаңбыр жаумаса, тіршілік тоқтайды. Күллі тірі нәрсе судан жаралғаны секілді, өмір бақи суға мұқтаж. Оның күллі асырап атқан төрт түлік мал, жайылымдар, шабындықтар, көкөністер,
көкөністің неше түрлісі, жемістер, тіпті адамның өзінің денесінің өзі, тәнінің өзі сол суға мұқтаж қып қойған Алла Тағала. Міне, көктен және жерден сендерге кім сендерді ризықтандырып жатқан деген сұрақты қойды. Ризық шындап келген кезде Алла Тағаланың бізге берген нығметі. Мысалы, осыны кішкене тәптіш деп түсіндіретін болсақ, онда Алла Тағала Ибрахим сүресінде мынандай бір аятты айтады. Ауызу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Аллаху-ллази халақас-самавати вал-ард. Ең бірінші ризығымыз біздің көктер мен жердің болуы. Адамның өмірі толығымен тәуелді осы нәрсеге. Көктер мен жердің болуы. Сондықтан Алла Тағала айтады, Алла ол көктерді және жерді жаратқан. Сосын «Ва анзала минас-самаи маан». Сосын аспаннан суды жаудырған. Біз оны жаңбыр дейміз. Сіз ойлаңыз, адамзат мүлде ешқандай әрекет жасамайды, үлес қоспайды көктен судың жауына. Жер бетіндегі ешбір ғылым, ешбір технология үлес қоспайды бұл нәрсеге. Сондықтан Алла Тағала оны пәрменді түрде айтып отыр. Ол көктен сендерге суды түсіреді. Ойлаңыз, қаншалаған бұлт мысалы. Ішінде қаншалаған салмақты су бар. Мына жердің бетінде бізге ғылым білім беретіп отқан оқу мекемелерін айтатын болсақ, әртүрлі істермен айналысып отқан неше түрлі ғалымдарды айтатын болсақ, бұлардың ешқайсысы бұл жерге үлес қоса алмайды. Ешқашан. Бұл таза Алланың ісі. Ғылым оны зерттеп, әртүрлі түсіндірулер бергісі келеді. Бұлттардың қалай жиналады, су қалай жауады деген нәрселер. Шындап келген кезде оның шын мәніндегі ақиқаты Алланың ғана қасында. Сондай Алла Тағала бізді шаршатпаған, ол бұлт. Ол бұлттың ішін зертте дәл ме дәл қалай болып жатқан нәрсені. Сен көзіңмен көріп тұрсың ғой дейді да. Міне бұлт пайда болды, бір кезде жаңбыр жауып отыр. Ешкімге зиян тигізбейтін дей жағдайда дейік мысалы. Сосын ол сумен не істейді? وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَّكُمْ. Сөйтіп сол су арқылы жерден сендерге күллі жемістер мен көкөністерді шығарып береді. Жерге де біздің қосып отқан үлесіміз жоқ. Құр жаңағы Алла Тағаланың бізге қалдырған жұмысы жерді қазда дәнді сал. Енді оны да өз істейтін болса, онда адам не істейді? Сондықтан адамға кішкене еңбекқор деген сөзді, сондай бір қасиетті жұқтыру үшін Алла Тағала еңбек қалдырды. Алайда сол салып атқан дәнді ешбір ғылым жаратамайды. Ол дән жермен жанасқан кезде, жердің ішіндегі нәрселер, оны да ғылым жасай алмайды. Жер оны өзінің қамқорлығына алып, жаңағы дәнді жібітіп өсіріп бір кезде ішінен тіршілік пайда болады, ойлаңыз. Кеше ғана кепкен дән еді ол. Міне сол су арқылы сендерге күллі жемістер мен көкөністерді шығарып берді дейді. Егер Алладан басқа нәрсеге сыйынатын болсаң, онда жаңбырды пайдаланба деп атқандай айтады. Пайдаланба. Көрсет тәуелсіз екеніңді маған толық. Дәнімді пайдаланба, жерімді пайдаланба. Жердің астындағы пайдалы қазбаларды қазып алма, өйткені оның бәрі менікі дейді. Сені кішкене ғана сол жерге қожайын қылдым уақытша. Құдіретімнің жаңағы дәнді мен жасасам, сол дәннің қалай өсіп шығатына қарап, сенің аузыңнан тек бірақ сөз шығу керек. Міне, Раббым, не деген керемет едің, не деген жақсы едің деген нәрсе. Ал сендер не істеп жүрсің дейді оларға. Құттар мен мүсіндерге ғибадат қылып жүрсіндер. Сондықтан көктен жаңбыр суын түсіріп, жердің бетінде қаншалаған өсімдіктерді шығарып отыр Алла Тағала. Ол өсімдіктің ішінде, ол өсімдіктің өзін сіз бүйтіп қараған кезде, мысалы, қияр ма, қызанақ ма,
Сен оны тек қызанақ екенін танисың. Е, кейінгі замандарда оны ғылымға біраз кіріскен жерлер бар, бірақ ол қызанақтың үстінде қаншама дәруменнің бар екенін. Оның сіздің бойыңыздағы бүйрегіңізге ма, бауырыңызға ма, жүрегіңізге ма, қаныңызға ма, оның пайдалары қандай екендігі Алланың білімінде қамтылған. Құдіреті шексіз. Бүгінгі күннің өзінде ғылым жаңағы қызанақты зерттеп, оған бір белгілі бір сырларын тапса да, әлі бүкіл сырларын ашқан жоқ. Әне Алланың құдіретінің шексіздігі қандай. Соқтан жемістер деген кезде, ол қаншалаған жемістер, ол қаншалаған жаңағы көкөністер. Олардың әр қайсын осы қап-қара топырақтан шығарады. Ойнаңыз, қап-қара топырақтан дәмді нәрсені өсіріп шығарады. Бұл нәрселерді Алла Тағаланың айтып отқаны, жер бетіндегі адамзат тек оны көреді дейді. Қандай күшті деп айтады болды. Көруің жеткіліксіз, қара дейді, назар аудар. Мынау не деген жаратылыс? Адам оны көреді де, мынаны сату керек дейді болды. Адамның барлық жеткен нәрсесі осы. Мысалы қазір далада бір кісі тұрса, ой, мына көбелектерді қараш қандай керемет. Мына өсімдіктер қандай күшті, мына жемісі қандай керемет. Неше түрлі нәрселерді айтады, әңгімесі жақсы басталып келеді. Жақсы басталып келеді, жақсы басталып келеді. Қандай күшті, суды қараш қандай керемет. Тауды қараш қандай күшті деді де, ең соңында табиғат қандай кереметсің деді. Егер де жаңағы нәрселердің бәріне тіл бітірсе Алла Тағала, түгелін құрттың ғой деп айтатын еді оған. Сонда кеңес үкіметінің мектеп салып, бізге жаңағы орысша үйретіп, ғылым үйретіп, дүниеуи пәндерді үйретуінің барлығының бір қана нәтижесі бар. Ол не? Алламен байланыстырмау ешбір жаратылысты. Міне, біздің отқан жетістігіміз кеңес үкіметінен кейін. Сол нәрсе әлі жалғасып жатыр. Алла Тағаланың мына жерде айтқысы келетіні, сендерді көктен және жерден кім ризықтандырып отыр дегенде, күллі ризығыңды менімен байланыстыр деп отыр ғой. Күллі нәрсені менімен байланыстыр. Сондықтан атағына пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам жіберген кезде, ол ең әуелгі адам болды. Бір нәрсені алып жатқан кезінде бисмилла деп аузына салатын. Міне, тура жол қалай басталды. Ешкім айтпайтын айт бұны. Алланың атымен. Раббым қандай керемет жаратқансың. Міне тура жол. Бұл бір ғана жеп отқан нәрсеңмен жүзеге асып отқан тура жол. Сосын жеп болғаннан кейін әлхамдулилла. Барлық мақтау Аллаға тән. Біздерді мынандай сусындармен сусындандырған, біздерді мынандай тағамдармен тамақтандырған және біздерді осыны танып біліп Алланы мақтайтын мұсылмандардан қылған. Арам тамақтардан емес, мұсылмандардан қылған. Мен сонда ойлаңыз. Міне ол Алла көктер мен жерді жаратқан. Күнің не болар еді? Көктер болмағанда, жер болмағанда. Осының барлығы сенің тіршілігің үшін жасалған. Тек қана сенің, ей адам баласы. Ана сиыр, анау төрт түлік мал, өсімдік күллісі өсіп шығады. Сиырдың өзі жайылған кезде рақаттанып, жайылады, семіреді, ол оған жарасады. Ол үшін сұралмайды, өйткені ол сіз үшін көбейіп, сіз үшін семіріп отыр. Ал сіз рақаттанған кезіңізде не үшін көбейіп, не үшін семіріп жатырқ? Не үшін тәнімді жақсартып отыр? Не үшін? Құдаймен байланысым жоқ. Сол себептен Алла Тағала кейбір аяттарда олар төрт түлік мал секілді, рақаттанады, жейді. Қоя сал, уа пайғамбар, оларды жей берсін, рақаттана берсін дейді, егер де сенің Құраныңды тыңдағысы келмесе. Не сондықтан мұсылман осы нәрсені түсінеді, ризықтың қадірін, оны Алласымен байланыстырады. Міне тура жол. Күллі ризық. Ол Алла көктер мен жерді жаратқан, сендерге көктен жаңбыр жаудырып, оны мен жер бетінде сендер үшін қаншалаған өсімдіктерді, жемістерді, көкөністерді шығарып берген. Сосын айтады: "Уа саххара лакумул фулка".
Литаджрия фил бахри би әмри. Сондай ақ сендердің ыңғайларыңа, сендердің еріктеріңе, жағдайларыңа кемені бағындырды дейді. Теңізде жүзейтіндей қып. Содан балыға аулайсың ба? Жоқ, жақұт төресің ба теңіздің астынан? Міне Алланың құдіретімен танысасың. Бүгінгі күні енді ол тек қана жаңағы кеме емес. Ол күллі осындай адам боласына көлік болып тұрған нәрсенің барлығы көзделеді. Солардың бәрін бағындырып берген мен дейді. Алла тағала жылқыға адам шүкірлі болсын, шүкірсіз болсын, мұсылман болсын, мұсылман емес болсын, бәрібір ол жылқыға бағын деген бұйрығын берген. Кез келген тұлпар, әуелгіде біз ол Алланың ризығының, жақсылығының қадірін білу үшін жаңағы тұлпар бағынбайды, лақтырады. Мен сені кім есімін деген сөз. Сен кімсің маған дегенде. Адам осын түсіндіру керек, оның қожайыны бар екен да, ол қожайының рұқсатынсыз бағынбайды сізге. Сосын сізге кішкене еңбек қылдырады. Кім бұл еңбекті жасағанда алданып қалады, ал кім Алланы мақтайды. Сөйтіп сіз оны үйретпекші боласыз, құлайсыз, үйретесіз, бір кезде Алла тағала оған сіз еңбек етіп атқан жерде, сіздің көзіңізге көрінбейтін нығмет, өзі Құранда айтқандай, сендерге көздеріңе көрінетін, көрінбейтін нығметтерін төгіп қойған дейді. Көзге көрінбейтін нығмет Алла тағала жылқыға уахи етеді. Атеистер күлет бұндай әңгімеге. Бағын дейді. Болды. Жүген, ер тоқым. Кімге? Мына адамға бағын. Шүкір ете ма, шүкір етпей ма, шүкір етпеген сұрап аламыз ертең. Сен осының қызметіне жаралдың. Бағын дейді, сөйтіп бағынады. Бұл нәрсенің дәл осындай нәрсе екенін пайғамбарымыз салам дұғасынан көрсеңіз болады. Пайғамбарымыз көлікке отырған кезде түйеге немесе есекке отырған кезінде, жылқыға отырған кезінде Субхана аллази саххара лана хаза ва ма кунна лаху муқринин. Жақсылық жасауда мінсіз болған Раббым, сол Алла бұны бізге бағындырып берген деп мойындап отыр қараңыз. Біз бұған тіпті жақындай алмаушы едік қой дейді қараңыз сөзді. Егер Алланың оған бұйрығы бағын деген болмаса, біз жақындай алмаймыз оған. Ол жақындатпайды. Ол совбетінде өмір уақиқаты болатын жануар еді. Алайда Алла тағала адамға сондай бір құрмет көрсетіп, бағына салшы деді, сөйтіп бағында. Кеменің бағынуы, бағындыруы сізге, соған байланысты білім берілуі. Білімді мына жаққа санаға саған, мына желкенін былай жаса, ананы ағаштан жаса, ананы майла, ананы былай істе, жел тұрса былай істе, жел мына жақтан соқса былай істе деген нәрселердің бәрін санаңызға салынып атқан ақпарат та ризық. Бұл нәрсе де ризық. Сосын ең соңында тыңдайды алады, не айтады екен көрейік деп. Мен өзім білімдімін деп айтама, жоқ әлде осы нәрсенің бәрін түсіндіріп үйреткен Алланы мақтайым дейме. Шүкірлік пен шүкірсіздіктің, Алланы тану мен танымаудың айырмашылығы осындай нәрселер арқылы жүзеге асады. Сол себептен ұшақ, оны күллі ғылыммен жасап, Алла тағала оны біреудің санасына салады, оның мұсылман болуы шарт емес. Алла тағала дүниені дамытады. Сөйтіп бір замандарда біреудің санасына салды, ұшақ пайда болды. Сол ұшақтың күллі мына жақта адамның қолынан керек нәрселерін бәрін Алла тағала адамның қолымен жасады. Күллі ішіндегі сымдары, майы, түгел нәрсесі, жанар майы, тағы басқа нәрселерін бәрі. Сосын көзге көрінбейтін нығмет бар. Алла тағала оған үш деп рұқсатын берді. Оны атеистер түсінбейді. Күледі мына сөзге. Ғылым доктор болғандар осы нәрсеге күледі. Алла тағала Мүлік сүресінде айтады. Олар төбелерінде ұшып жүрген құсты көрмей ме? Қалай қанатын қағып, сосын бір жерлерде қалай қалқып тұратынын. Оны тек Алла ұстап тұр ғой дейді аспанда. Құсты
құстың өзінің бойына күллі нәрсесін жаратып, сосын Алланың бұйрығы кетеді. Ұш. Осы нәрселер, иманның сырлары, осы нәрселеріне дейін, осы нәзік мәселелеріне дейін сіз сене білу керексіз. Сонда Аллаға лайықты деңгейде, әрбір ұсақ нәрсеге шүкір ете алуды үйренетін боласыз да. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارَ Теңіз мұхитты бағындырды аңғайына. Енді не керек? Енді шүкір етпейтін нен қалды? Үстімен жүздіріп қойды. Ондағы түрлі-түрлі балықты аулай алатын қабілет берді. Соның дәмін татып, жеп көретін өзін ойлаңыз. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارَ Сосын сендерге теңіздің сыртында анау үйлерінің қасынан өзендерді өзендерге бағындырып қойды. Ағып атқан өзеннің өзіне Алла Тағала өзенді ағызып қойды демейді жаңағы аятта. Сендердің ыңғайларыңа бағындырып қойды. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ Мына екі ризық, нығмет, бұл екеуі тіпті керемет, Алла Тағала айтады. Сондай-ақ сендерге аспандағы анау күнді және түнді айды. Сендердің қызметтеріңе бағындырды дейді. Ал қайтып жауап береміз қиямет күні. Дәибейни үздіксіз сендер үшін шығып тұрады. Үздіксіз қиямет келгенге дейін. Қай ғылым, қай адамзат, қай дамыған ел үлес қосып отыр осыған айтыңыз. Біз мысалы анау ел дамыған деп қызығып бүйтіп көкке көтереміз. Сен дәл солай Алланы қашан көкке көтердің мақтауында? Қалашытты ұлылығын паш еттің бе дәл солай сен? Сен әр түрлі шығып атқан дүниелерге таңғалуымен өзіңді қорладың. Яғни неге? Сен өз жаратылысыңа таңғалмайсың. وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ Көрмейсіңдер ме? Өз бойларыңда да тұр ғой Алланың құдіреті дейді. Оны дәрігерлер біледі. Ойлаңыз, жүректі зерттейтіндер таң қалып бітті жүректің қызметіне, бірақ Алламен байланыстыруды нәсіп болмады. Шек жолдары, ас қорыту жолдарын зерттегендер танып бітті, бірақ Алламен байланыстыруды қол жеткізе алмады. Көз дәрігерлері көздің ішіндегі сырларды қарамаз. Тіс дәрігерлері мысалы, оның әрбір ағза өз алдына үлкен ғылым қызы берген Алла Тағала. Ойлаңыз, сонда сен қандай нәрсесің өзің? Не, сол үшін осы нәрселердің барлығына шүкір ете алу үшін Алла Тағала айтады, менімен байланыстырыр. وَأَتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ Сондай-ақ сендердің сұраған нәрселеріңнің күллісін берді дейді. Яғни сендерге осы дүниеде не хайырлы болса Алланың білімінде, сұраған нәрселеріңнен соның бәрін берді дейді сендерге. وَإِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ Алланың нығметтерін санайтын болсаңдар, біреу, екеу, үшеу, төртеу деп, لَا تُخْسُوهَا Ешқашан санына жете алмайсыңдар дейді. Сендер жеңілдіңдер дейді менің жақсылықтарыма. Тек сұралу ғана қалды қияметте. Мен жеңіп тастадым дейді сендерді жақсылықтарыммен. Кім болсаң да, шүкірлісің ба, шүкірсіз емес, мен сені жеңіп тастағам дейді болды. Өз жаратылысыңнан бастап, күллі бүгінгі қол жеткізген нәрселеріңнің күллісіне негіздеп бере аламын. Түгелінің артында өзімнің тұрғанымды дейді. Сондықтан сендер бұны санайтын болсаңдар, санына жете алмайсыңдар. Мен сендерге тек бір ғана мінездеме беремін дейді Алла Тағала. Ол қандай мінездеме? Иннал инсана лазалумун кафар. Сөзсіз адам барып тұрған әділетсіз. Барып тұрған шүкірсіз дейді болды. Міне сендердің менің алдымда отқан характеристикаларың қоғамда, әлеуетте, өздерінің жаңағы әулеттеріңде сендерді мақтап атса да біреу, жаңғыртып атса да біреу, өтірік дейді оның бәрі. Өйткені сенің ақиқатыңды мен білемін, саған берген мінездемем осы дейді. Міне егер де Алламен байланыстырылмайтын болса, жағдайлар қалай болайын деп тұр. Сондықтан Алланың ризығын пайдаланып, басқа нәрселерге сыйынып жүрсе біреу, немесе пайғамбарымыздың тұп-тура жолын көре тұра, басқа жолдарға еліктеп жүрсе біреу,
қасиетті Құран әлі де жердің бетінде тұра-тұра басқа бір нәрселерге еліктеп жүрсең, көрсіп бе, ақиқатты бұлай қойып жалған бір ойларды тасымалдап жүрген адам болсаң, онда бізге берілетін мінездеме арам тамақ. Арам тамақ деген сөз не? Аллаға ешқандай қайырымы жоқ адам. Міне сол себептен сіз түсінесіз, неге төрт түлік малмен бізді теңеді де сосын мына сөзді қосты. Дәлірек айтсам дейді, төрт түлік жаға малдан да бетер адасқан дейді адам. Неге? Өйткені күллі төрт түлік мүлік жағы мал атаулының барлығы ешқашан Алланы дәріптеуінен ажырамаған. Ешқашан. Сондықтан адам баласына жер бетінде орынбасарлық деген міндетілінген. Жердің бетінде орынбасар жаратамын, жасаймын деп атағала. Тура жолға ие болатын, тура жолды қарайтын. Біреу жақсылық істеп атса, мынау нәрселерің керемет екен. Алла сіздерге сауап жазсын, көбейтіңдер жосындай амалдарыңды. Біреу жамандықсы, мұналарың болмайды. Мұналарыңның кесірінен ризықтарылып кетуі мүмкін. Жанағы Алла тағаланың бізге бағындырып қойған өзендері, күні, теңізі, керінше бізге қарай істеп кетуі мүмкін. Қарсы заңдылықтар қойылғанда. Сондықтан осындай жауапкершіліктерді біз атқаратын кезде, дін үшін, ел үшін, салиқалы ел үшін, құр ел үшін емес, болашаққа салауатты, салиқалы ұрпақтарды жасау үшін осындай мақсаттар, Алла тағаланың айтқан бұйрықтары, тыйымдары бар, қастерленетін нәрселер бұлар. Сол нәрселердің жауапкершіліктер тұрса, немесе кешегі Ахмет Байтұрсынов абақтада отырған кезде айтады ғой. Мысалы, әкесі мен әкесінің інісі ана халықты қинап атқан сол кездегі орыстардың бір нәшәндігін қамшының астына алып сабайды екеуі. Сабаған кезде 15 жылға кетеді. Оқ тиеді мысалы. Соны көзімен көріп тұрған жасы 13 жаста. Сіз ойлаңыз, 13 жаста отау иесі дейді ғой. Біз 30-40 жаста әлі ойын ойнап жүрген нәрсеміз. 13 жаста соны айтып отыр. Алданып тамағыма бұны ұмытсам, Алланың алдындағы, ел алдындағы міндеттерімді ұмытатын болсам, болғандай жегенімнің бәрі арам. Көрсе, арам тамақ болатын сияқты. Сөзді айтып отыр. Аллаға шүкірлігі жоқ, қайырымы жоқ адамда, болғандай жегенімнің бәрі арам дейді. Адамнан туып, адамның ісін етпей, ұялмай, қай бетіммен көрге барам дейді. Қараңыз, көр деген аяқталатын нәрсе емес деп тұр. Көр деген Алламен жолығатын нәрсе. Қай бетіммен барам дейді. Міне, Алла тағаланың да айтып отқан нәрсесі ризықтың артында. Мен ризықтандырамын, басқа нәрсеге сыйынып атсындар. Сондықтан Алла тағаланы қадірлеуді, Аллаға деген шүкірлік деген тақырыпқа мына санамыз ұмытылмаса, онда біздің күллі нәрселеріміз құлайды. Тарих, тіл, құндылықтар, бұрындан бері жалғасып келатқан мінездер, қасиеттер түгел Алламен байланысып көтерілген тарихымызда бұрын. Енді Алламен байланыс үзілетін болса, мынаның бәрі кейінгі буындарда құлайды. Сөйтіп, мына ғырымнан қарасам, Ресейге ұқсаймын, мына ғырымнан қарасам, Америкаға ұқсаймын, мына ғырымнан қарасам, Қытаймын, мына ғырымнан қарасам, Жапонмын деген осындай бір ассорти болып қалуы мүмкін. Сондықтан Алла тағала бір түрлі қылмақшы. Ал бір түрлі болуың үшін, көрсіп бе, бір ғана Құдайға сыйыну керек. Ризық мәселесі өте маңызды мәселе. Мысалы, қазір қоғамда дұрыс анализ жасамаймыз. Ой, ана біреу өзінше болып кетті ғой, дүниесі көп екен, мына біреу осындай екен деген. Бұл дұрыс анализдер емес. Мұны Алла тағала пайғамбарымызға айтады. Унзур, кайфа фаддална бағдакум аля бағд. Уа пайғамбар, назар аудар. Байқайсың ба, уа пайғамбар,
біреулерінен ризықты артық қылдық. Біреудің біреуден ризығының артық болуы бұл Алланың ісі. Сосын біз айтамыз, неге оларға бере береді, неге маған бере бермейді деп. Бұл дүниенің нәсібі жақсы жаман деп бөлмейді. Өйткені дүние тіршілігі бұл Алланың соңғы бағасы емес. Бұл сынақ майданы ғана. Сонда Алла Тағала айтады: "Куллан намудду". Барлығын қамтамасыз етеміз, уа пайғамбар. Хаулай ана мұсылман болғандарды да, уа хаулай мына кәпір болғандарды да. Міне. Барлығын қамтамасыз етеміз, минато ироббика. Раббыңның берешегінен, ризығынан осы дүниеде. وَمَا كَانَ عَطَوْ رَبِّكَ مَخْزُورًا. Есіңде болсын, о пайғамбар, анализ жасайтын кездерінде мынаны біліңдер. Алланың бұл дүниеде беретіні мұсылман кәпір деп бөліп жармайды. Ол оған берілген нәсіп. Шүкір ете ме? Шүкір етсін. Күллі нәрсе нәсіп. Нәсіптегі артықшылық Алланың алдындағы артықшылық емес. Сол себептен жаңағы аяттың соңында айтады: назар аударшы, о пайғамбар, кейбіреулерінен дүниеде артық қылғанымызды көріп тұрсың ғой. Валал ахирату, сөзсіз ахирет саған берілгелі тұрған және үмбетіңе, о пайғамбар, акбару даражатин, дәрежелер тұрғысынан өте үлкен дейді ол әлем. Ва акбару тафдила, артықшылықтары да оның өте үлкен дейді. Міне мүминнің ешқашан басынан кетпейтін, армандайтын, қызығатын, ұмтылатын ризығы ахирет. А мына дүние Алла Тағала оны молайтады, тарылтады. Молайту екі түрлі жүзеге асады. Алла Тағала анау кісіге ризықты молайтты жақсылықтары үшін, тағы да жақсылықтарды көбейтсін деп. Қараңыз, анау кісіге ризықты молайтты, одан әрі адассын, сол дүниеге жұтылсын деп. Қараңыз, осы заңдылықтар ешқашан өзгермейді. Сондықтан мен өзімде ризығым молайып келетсе, мен қарау керекпін бұны. Мені адастыру үшін келген нәрсе ма? Ол тіпті анау бізден қаншама артық сахабалар, Сағат ибн Әбі Уаққос мысалы, өзінің алдындағы дастарқанға қарап, бір сәресін дайындаңдар деп, әйелі қызы сәресін дайындап, сөйтіп жейін деп жатқан кезде жей алмай қалған. Сосын айтқан: мен қорқам дейді. Осы дүниеде істеп жатқан күллі құлшылық, ғибадат, салиқалы амалдарымның жемісі осы дүниеде беріліп басталды мекен, сонымен аяқталып жүрмей мекен деп қарас. Сондықтан олай болса, ол Алланы таныған адам жаңағы айтып отыр ғой, назар аудару, көру. А бір сахабаның үйіне халифа Омардан бір дорба алтын келген кезде Алла сақтасын деген сөзді айтқан. Қарас. Инна лиллахи ва инна илейхи ружуун. Расымен де біз Алланыкымыз және Аллаға қарай ораламыз деген сөзді айтқан кезде әйелі атып шығып: Омар қайтыс болды ма? Деп қорқып кеткен. Өйткені кісі қайтқан кезде, басына тауқымет келген кезде айтылатын сөз жаңағы. Жоқ, мұсылмандардың әскері бір жерде жеңіліп қалды ма? Қарас, әйелдердің санасы қандай болған. Жоқ, олай болса не болды? Екеуміздің ақыретімізді ойрандайтын нәрсе келді дейді. Онда құрт оның көзін дейді әйелі. Сөйтіп екеуі бірнеше дорбаға бөліп пақырларға таратып жібереді. Сол өзі сол ауылдағы ең пақыр адам. Ал бұны жынды дейтін шығар бүгінгілер, дұрыс па? Бас істемей ма, өзіне алып қала салмай ма деп айтуы мүмкін. Неге? Жаңағы нәзік мәселелерді Алламен байланысқан, ахиретпен байланысқан жоқ, бойда жоқ, санада. Содан кейін түсіне алмайсың ол нәрсені. Сондықтан біздің бұл жерде айтқымыз келген нәрсесі, Алла Тағала біреуге жақсылық үшін молайтады, біреуге жамандық үшін молайтады.
Сондай аят кәдімгідей, кәпірлер ойламасын, Аллаға және ақырет күніне иман келтіргендер ойламасын, біздің оларға мына дүниеде беріп жатқан, ұзағына беріп жатқанымыз оларға бір хайыр деп. Біз олардың тек қана сол дүние арқылы, Алланы мойындамаулары арқылы күнәларын көбейтіп алсын деп жатқанымыз ғой дейді. Көрдіңіз ба? Олай болса, ризық Алламен байланыспаса, шүкірлік болмаса, онда дүние түпкі мақсатыңа айналады да, ол дүние Алла Тағаладан адастырып тынатын нәрсе. Сол секілді Алла Тағала тарылтады. Анау кісіге тарылтты Алла Тағала. Ахиреттегі дәрежелерін көбейту үшін. Осы дүниеде бойында мықты-мықты қасиеттерді орнықтырып беру үшін. Өйткені ертең ол жұмыс істейтін ортада бір жастарды тәрбиелеу үшін сол қасиеттер керек. Ал анау кісінікін тарылтып жіберді. Өйткені ол Алланы ұмытып баратқан еді. Бәлкім тарылтқан кезімде маған қарай шығар. Раббым, кешір, енді олай істемеймін деп. Сондықтан ризықтың тарылып атқаны ол жамандық емес мұсылман үшін. Ол сізге Алланың сүйіспеншілігі. Сізге ақыреттен бір нәрсені артық беру үшін мына жақтан алды. Соқтан сіздің қасыңыздағын алған кезде сізді көреді, қарайды. Не айтар екенсіз? Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: «Я Раббым, беріп жатқан нәрсең арқылы да, алып жатқан нәрсең арқылы да адастыра көрме» дейді. Өйткені сізге беріліп жатқан нәрсенің барлығы арғы түбінде тек қана бір нәрсені қажет етеді сізден. Сөзіңіз бен ісіңіздегі шүкірлік болды. Мысалы, сіздің біреуіңіз бүгін үлкен кәсіпкерсіз. Сосын сізге кәсіпке қалай келдіңіз? Кәсібіңіз туралы айтыңызшы, бізді үйренейік деген журналист интервью алады. Сосын бастайсың: «Мен бала кезімнен өзім негізі осы нәрсеге қатты қызығушы едім. Әкем де осы салада бір керемет адам еді, маған ақыл кеңесін айтып. Сосын мен тағы бір андай пәленше деген бір кісімен таныстым. Ол маған сол бір сырларды, қырларын үйретіп барлығын. Сосын осылай істедім, осылай істедім деп енді бір сағат сіздің әңгімеңізді тыңдадық. Біреуінде, бір сөзіңде Алла жоқ қой. Алла Тағала сол сөзді естігісі келген. Маған тоқтай ма, тоқтамай ма? Бүкіл айтып атқан нәрсесі осының бәрі менің жақсы болғанымнан емес. Жаңағы ана кісімен таныстырған Алла көзіме көрінбей. Ана әкемнен ана мінезді жұқтыртқан Алла. Бойыма кішкентай күнінен жаңағы нәрсеге қызықтыруды салып қойған Алла. Көрсе? Бұның бәрі ризықтар. Ертең үлкен кәсіпке жол ашайын деп тұрған. Соның бәрін Алла Тағала беріп. Мысалы, біз мына нәрсені осы жерде айтсақ қысқаша. Мұса пайғамбардың қауымында Қорун деген кісі болған. Алла Тағала оған көп байлық берді. Жаңағы байлыққа алданғаны соншалықты енді қабілеттеріне, связьдарына, адамдардан артық берілген ақыл деңгейі. Қарсыма бүгінгіде сондай бар ғой, IQ дей ма мысалы дегенде. Енді соның барлығын көреді, Алланы көрмейді. Сол қасиеттермен өсіп, үрленіп, халқым менсінбей қойған. Алла Тағала Құранда соны айтып отыр. «Инна Қоруна кана мин қауми Муса фабаға алейхим». Мына сөзге назар аударыңыз енді. Жаңағы Қорунда жаңағы бір сағат сөйлейтін кісі, ананың бәріне қалай еленген. Алла Тағала оны бірақ сөзбен жоққа шығарды. Қараңыздар. «Ва атайнаху», және біз оған берген едік. «Мин әл кунузи», соншалық қазыналардан. Алтын күмістер деген әңгіме емес еді ол кісіде. Соншалық қазыналардан, ол қазыналар сандықтарға бөлініп, анау сандықтарға сан жетпейді. Сандықтардың кілттерінің өзі дейді Алла Тағала. «Мә инна мафатихаху», жаңағы сандықтарының кілттерінің өзін «Ләтәну убил ғұспа», бір топ адам арқылы ғана көтерілетін. «Улу куатин»,
бодибилдингтер арқылы. Оның өзі бір топ адам болу керек. Біреу жарамайды. Кілттерің ғана. Сен ойла. Соны ата мен берген едім дейді. Сосын ең соңында мынаның бәрі саған Алла берді ғой. Қарағым-ау, шүкір етсеш Аллаға деп адамдардың істерінде бір ақылдылары сондай өсиет айтқан кезде о кісінің соңғы сөзі мынау болды. Иннама утитуху аля илмин инди. Шындап келген кезде мен осы қазыналардың, осы абырой беделдің, осы айналамда қолтығыма су бүркіп жүрген қызметшілердің барлығы менің біліміммен берілді. فَخَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَبِدَارِهِ. Сол жердегі күллі дүниесінде, өзінде, қора, үйін, сарайында өзімен бірге жерді аштықта жұттыра салдық дейді болды. Олай басаңындай заңдылық бар. Жанағы Алла тағаладан зиянның келуі. Қалай жүзеге асады ол? Алла тағала қағида қойып қойған. Егер де шүкір ететін болсаңдар ризыққа, онда арттырамын. Жақсы қағида ғой. Бизнесмендерге. Дұрыс па? Кәсіпкерлерге. Керемет қағида ғой. Енді сіз неден қорқасыз? Өйткені уәде беріп қойды ғой. Егер шүкір ететін болсаң, ол шүкір етеді деген нәрсенің өзі жылына бір рет зекет беруің, жылына бір рет құрбандық шалуың, арасында бір мұқтаждар Алланың қалауымен сыналып өміріңде кездесіп қалса, соларға көмектесе алуың. Сосын ешқашан мен өзім жеттім деген нәрсені айтпауың. Арттыра берем дейді. Ал егер де шүкір етпейтін болсаңдар, азабым қатты дейді. Міне біздерге керек нәрсе ризық тұрғысынан дұрыс түсініп алайық дегенім ғой. Өзіңнің еңбегің, істеп жатқан істерің қалай түсінем бұны мен? Біреуден барып бір білім үйренуім, қалай ана жұмысты істей алам деген нәрсені бізге Алла тағала Кахф сүресінде түсіндіреді. Қараңыз. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ رَجُلَيْنِ. О пайғамбар, сен оларға екі адамның мысалын келтірші, екі ер адамның мысалын келтір. Тарихта нақты болған. Қараңыз, Құран деген қандай нәрсе? Қандай тәжірибелермен бөлісіп жатыр бізге. Біреулер ойлайды, ислам діні ол білім, тәжірибе деген нәрседен алыс деп. Құран деген тәжірибе ғой таза. Кешегі ойлаңыз, ақыретке дейін кіріп кетті ғой. Кешегі соңғы нәтижеңді де беріп тұрған тәжірибе емес пе үлкен? Мына жерде тарихтан екі адамның мысалын келтіреді. Жағална ли ахадухума жаннатайни. Мына сөзге қараңыздар. Екі ер адам, екеуі бүйтіп тұр екен, бір-бірімен сөйлесіп тұрған кез. Алла тағала кіріспе береді. Бұл сөйлесіп тұрған екі адамның біреуіне біз екі бақша бердік дейді. Мына сөзге назар аударыңызшы. Бірақ сөзбен айтады ғой. Біз сол ердің екеуінің біріне екі бақша жасап бердік. Яғни сіздің қолыңыздағы қаншама жылдық жеткен кәсібіңіз, бизнесіңізді не деп атыр? Сіздің көп айтқыңыз келіп тұрған нәрсеңіз бар да. Мен бұған жету үшін деген біраз бөліскім келіп тұрған жақта. Өйткені ана жақтағы бизнесмендерге сенің жолыңа түсу керек болып тұр да. Олар да сондай нәтижеге жету үшін. Сонда тағы айтады. Екі бақшаны біз жасап бергенбіз дейді. Ау. Алла тағала қалай жасап берген? Мен ағына бен. Екі бақшасы да жүзімге толы бақша еді. Жүзімге толы. Сосын күндердің бір күні ол жүзімдерді өсіріп жүреді да, тағы не қоссам екен деп ойланады ғой бүйтіп. Сол кезде Алла тағала тікелей ойына, өзінде жаңағы IQ болғандықтан деген де нәрсе, ойына салып жібереді. Сен IQ-ның сыртын құрма ағаштарымен қоршап таста. Құрмалар биік болып өседі да, жүзімдеріңді қорғап тұрады. Мысалы біреумен ақылдасасыз ғой бүгін, мына жерді қалай жасасақ болады деп. Сол нәрсеге дейін кірісіп тұр ғой Алла тағала. Сөйтіп ол екі бақшасының сыртын وَخَفَفْنَهُمَا بِنَخْلٍ. Екеуінің сыртын құрма ағаштарымен қоршап бердім дейді Алла тағала. Ойдікі қай жақтан келді дейді оған ол ой? Менен дейді Алла тағала. Ол көрмейді дейді. Қаңсыр. وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا. Мына кереметті қараңыз енді. Екі жүзім бақшасы болған, арасы ашық. Сөйтіп Алла тағала оған бірінші ой салды. Құрма ағаштарымен сыртын қаптады. Сосын келесі ой, мына екеуінің арасында не істесе болады деп тұрған кезде, бұл екеуінің арасында егін ектеп, егінді ұйымдастырып бердік дейді. Ой кетті, егін екті, егінді өсіп шықты.
өзіңіз ойлаңыз. Көкөністер мысалы. Сосын айтады, килтел жәннатайни. Оның екі бақшасы да әрдайым өзінің уақытында жемісін беріп тұрды. Әдемі, атаулы әдемі жасап берді. Біздің кез келгенімізге сондай жасап берген болуы мүмкін мысалы біреуімізге. Жемісі әдемі келіп тұрды дейді. Валам тазылым мен хушайя. Дәлірек айтсам дейді атаулы айтады. Тіпті жемісі кемеген күні болған емес дейді. Ол не деген сөз? Мысалы біз айтамыз, нәбір ағаш былтыр жақсы беріп еді, биыл бермей тұр дейміз ғой. Ода ондай болмаған. Ода жыл сайын жеміс бермеген ағаш болмаған. وَفَجَّرْنَا خِلَالَهُمَا نَهَرًا. Сосын біз жаңағы екі бақшасының арасынан бір өзенді тағы ағызып қойдық. Канал. Оны да анау жақтан су тартып алды, трубаны былай әкеп, былай қойып қой, одан былай-былай бақшаға да жетсін, құрмаға да жетсін, ойлар. Соның барлығын ата бірақ сөзбен, осының бәрін мен жасап бергем дейді. Сонда қарасаңыз, сізден естігісі келіп тұрғаны да осы сөз ғой. Раббым ғой жасап берген. На бақша қалай өсіріп атсыз бұны? Алланың қалауымен бәрі болып атқан, шын айтайын. Әйтер үйден шығып қибылдап жүргенім болмаса, еңбектеген нәрсені Алла Тағала айтқаннан кейін. Осының бәрі ойыма да салған, осыны жасатқан да берекесін де беріп тұр, тек Алла. Сонда ана адамдар да бизнес іздеп жүрген адамдар да дұрыс түсіне бастайды өмірді. Ол өзін айта бастағаннан кейін ана бейшаралар оның өмірін үйрене бастайды. Көрдіңіз бе? Жас кезінде қалай болдың, анда қалай болдың деген нәрселердің бәрін ойлайды жол деп соған апарады. Бірақ жол ғой, Алла ғой апаратын ол нәрсеге. Енді бұл оқиғаны ары қарай қарайтын болсаңыз, қараңыздар. وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ. Бір күні әдеттегідей әр жылы жеміс берілетін күні болып, күллі ағаштары жеміс берді. Содан керілді ол былай жаңағы досымен сөйлесіп тұр ғой. Досы шүкірлі, бұл шүкірсіз болып тұр. Сосын жаңағы досына айтады да, «Ана аксару мин кәмәлен». Мен бар ғой негізі, я? Саған қарағанда дүние мал тұрғысынан баймын ғой. «Ағаззу нафара». Менің ұрпақтарым да көп сенікінен. Ұлдарымды көрдің бен? Сенде жоқ қой. Құдай мен жақта деген нәрсені айтады. Біз адамдардың санасын өзгерткісі келеді шайтан. Өткенде бір осындай ақша табуды үйрететін бір кісі сондай нәрсені айтып жүр екен. Кімнің дүниесі кем болса, кем, онда оның руханияты кем деген. Сонда пайғамбарымыз салсырамның руханияты кем болған ба, өзіңіз ойлаңыз. Осындай қағидаларды үйретіп, осы нәрселерді аузымыздан сілекейіміз алып жазып атқан біздің қарагөз қазақтарымыз бар. Ал Құранда міне бүкіл бизнес қалай жасалатынын да үйретіп отыр ғой. Жобалар. Сөйтіп ол сөйтіп келеді де, уадахала жаннатаху. Сөйтіп ол өзінің бақшасына кірді. Ва хуа золимун ли нафсихи, өзіне өзі зұлымдық жасап дейді. Өзіне өзі зұлымдық жасап дегені аузынан шыққан сөзі. Қазір естейміз оны. Сол сөзді айтқан кезінде бағанағы заңдылық ше. Алла Тағалаң қойып қойған. Егер шүкір етпесеңдер азабым қатты деген. Сол сақ етіп жұмыс жасайды болды. Міне Алла Тағала жаңағы зиян тигізуші деген кезде болды тарс. Сол қараңыз, оның өзіне өзі жасаған зұлымдығы мынау болды. Мә азунну ан табида хазихи абада. Мен ойламаймын, мынам берілген маған дүние бақша ешқашан жоғалады деп. Мастанып атыр ғой. Араққа мас болу деген бар ғой. Дүниеге мас болу деген нәрсе бар. Қабілеттеріңе масайып кеткенсің да? Шайтан солай кеп, Алла сені сүйеді. Алла сені сүйеді, сүйгеннен кейін сені ақылдырақ қылған, сүйгеннен кейін сені жақсырақ қылған. Анау қызанақтың да қалай өсетінін білмейді, ана сені көршің, мұсылман. Сен бәрін білесің. Сонымен алданып-алданып бірленіп, аузынан шыққан сөз сондай болды. Мен ойламайым, мына нәрсе жойылып кетеді деп. Уәмә әзунну әс-сағата қойматан. Сонда яқы мына сен айтып тұрған ақырет, қиямет сағаты орнайды деп те ойламайым мен. Бірақ енді жарайды. Сен айтқанда егер болса, ла ин рудитту иля робби, сөйтіп мен Раббыма оралатын болсам, мен осы дүниеде бағалаған Алла,
ожақта да бағалап, бұдан да қайырлы жағдайға айналады дейді менің жағдайым. Бұл айтқан сөзін қараңыз. Сөйтіп жаңағы салмақты Алланы таныған, ризықтарын таныған мұсылман адам былай деп айтады оған. Акафарта биллази халакака мин турабин. Сонда сен мойындамағаның ғой әлгі Алланы. Сені ең әуелі атаңды топырақтан жаратқан, сумма мин нутфа, сосын сені бір тамшыдан жаратқан еді ғой дейді. Сумма сауака ражула, сосын міне сен менің алдымда қазір сөйлескен, сені еркек қып жасап шығарды. Валаула издахольта жаннатака, егер де сен сол жаннатыңа мына бақшаңа жаңа кіргенде, мына бақшаңа кірген кезде жаңағы сөздердің орнына мына сөзді ғана айтқаныңда ғой дейді. Маша алла. Мынаның барлығы Алланың қалағаны. Қарас. Ла қуата илля биллах. Алладан басқа қуат жоқ деп айтқаныңда ғой. Тіпті мені өзіңнен бала тұрғысынан да, дүние тұрғысынан да аз көрсең де, мені көре бер. Дүниеден аз көресің бе мені? Кем көресің бе? Айтатын нәрселер маған айта бер. Бірақ Аллаға қарай жаңағы сөзің кетіп қалды. Мен үміттенем. Мен қатты қаламайым, бірақ үміттенем. Бәлкім Алла Тағала маған сенікінен де жақсырақ бақша сыйлар. Егер ол мен үшін қайырлы болса, мен үшін қайырсыз болса сыйламайды. Мен ризамын Аллаға. Мені қайырсыз нәрселерден сақтап тұрғанына. Алайда сенің жаңағы сөзің үшін енді сенің мына бақшаңның үстіне аспаннан бір азап келе ме деп қорқам. Сөйтіп сен таңертең тұрған кезіңде күллі бақшаң тақыр жерге айнала ма деп қорқам. Өйткені бұрын соңды сондай оқиғалар болған тарихта. Соның негізінде саған айтып отыр. Немесе мына өзенің екі бақшаның ортасынан ағып жатқан жердің түбіне кетіп қалады да, сен ешқашан оны қайтарып алуға шамаң жетпейді деп ойлаймын. Деп сол сөзді айтқаны сол екен. Ва ухита би самарихи. Сөйтіп оның күллі жемісі Алланың азабына оранды дейді. Сел, жел, от. Қарас. Оранды да фасбаха юқаллибу каффайхи ала ма анфақа фи. Күллі осы екі бақшаға сарп еткен күллі ақшасына күйініп, екі алақанын ар бері төңкерумен есі кеткен болды дейді қарас. Вахия хауиятун ала урушиха. Алла Тағала оп-оңай сөйлейді. Ал бақшасы болса асты үстіне құлап, астан кестен боп жатқан еді. Сол кезде ол айтты дейді. Я лейтани әттегенай лам ушрик би робби ахада. Раббыма ешкімді серік қоспағанымда ғой деп. Ол болса дүние тіршілігінің өзі түпкі мақсатыңа айналып, әрбір беріліп жатқан ризық қабілетіңе, әрбір дарыныңа, күллі нәрселерге өзіңді ғана сөйлей беретін болсаң Алланың атын атамай, ол да Аллаға серік қосу. Мен сондықтан ризықты Алла Тағаланы бағана айтып отқаны, сендерді көктен және жерден ризықтандырып жатқан кім? Сұраш уа пайғамбар олардан. Міне біз ризықтың кең мағынасында түсініп алайық па деп осындай нәрселер айтылып отыр. Ендігәрі болашақта кәсібім, жұмысым, еңбегім, қабілетім, ойым деген нәрселер бәрі керек екен. Міне, алайда бұның барлығын тек Алламен байланыстыру керекпіз. Уа пайғамбар, айт оларға, кім сендерді көктен және жерден ризықтандырып жатқан? Әммен емлику самаға вәл абсора. Екінші оларға мына сұрақты қой. Кім сендердегі көру қабілетімен, есту қабілетіне билік жасайтын? Билік жасау деген нәрсені дұрыс түсініңіз. Сіз бен біздің көру қабілетіміз бізге берілгенмен, есту қабілетіміз бізге берілгенмен, бұл Алланың билігіндегі нәрсе. Міне мұсылман неге Алла Тағаладан абайлайды? Өйткені менің жаңағы кәсібіме, өміріме, көптеген осы өмірлеріме ризық болып тұрған осы екі маңызды нәрсе. Көз бен құлақ, көру мен есту қабілеті. Соны ғибрат алсын деп Алла Тағала сондай бір адамдарды құрбан қылып отыр. Көзі көрмейтін зағип кісі өтіп баратыр қасыңыздан. Я Алла, деп бір ойлансын деп.
біреудің құлағы естімейді, құлағымен бірге сөйлей де алмайды. Сол кісінің қасында ана сөйлей алмаған нәрсесін ұң деп болып тұр мысалы. Қолдарымен көрсет, көрш дейді. Олай болса, есту қабілетің мен көру қабілетің бұл Алланың мүлкі дейді аталайды. Айтшы, кімнің мүлкі? Сендердің көру қабілеттерің мен есту қабілеттерің. Кімдікі бұл? Мен өзім уақытшамын бұл өмірде. Мен дегенің бәрі оныкі. Сондықтан өлім деген нәрсе жүзеге асады ертең. Мен оныкі екем ғой. Міне, сонша сипалап күткен тәнім, міне, Алламен байланыста болмаған тәнге қатысты мысалы. Қалат қараусыз енді. Құртқа, топыраққа жем болып, ішіңдегі затыңды суырады. Рух деп аталатын. Қараңыз. Сондықтан Алла Тағала Ан-Нағам сүресінде осы аяттағы мағынаны басқаша түрден былай деп айтады. Құл араайтум, айт уа пайғамбар оларға. Ей адамдар, маған хабар беріңдерші. Ин ахазаллаху самғакум ва абсаракум. Егер де Алла Тағала сендердің көру қабілеттеріңді алып қойса, есту қабілеттеріңді алып қойса, وَخُتَمَ عَلَى قُلُوبِكُمْ Және де жүректеріңе мөр басса, жүректеріңе мөр басса деген сөз, ақылсыз қып тыстаса, ақыл жоқ. مَنْ إِلَهُنْ غَيْرُ اللَّهِ يَأْتِيكُمْ بِهِ Енді Алладан басқа құдай барма, сендерге ол нәрсені қайтарып бередін. Онзур, кайфону сорріфул аят, уа пайғамбар қараша, қалай тәптіштеп түсіндіріп жатыр оларға аяттарда. Өздеріндегі нығметтерді түсінсін деп, ақиқатпен байланыстырсын деп, сумакум ястифун. Сені тыңдап болғаннан кейін, айтқан сөзіңе мән бермей кете береді ғой дейді қайтады. Міне, олай болса сізге берілген ақыл, ойлаңыз, бұған жететін нәрсе жоқ. Бұл ақылды мүмкін емес сатып алуға, бұны дәрігерлер жасап беремайды. Бұны не бір жаңа техникалардың ең соңғы модельдерін шығарып атқандар жасап бере алмайды. Қара. Жеңіп тұр ғой Алла Тағала. Күллі жер бетінде неше түрлі жасаушылардың үстіне жығып тұр ғой жүрегіңде. Қарташ. Ол ақыл ойлануын ешкім бере алмайды ғой, ешкім бере алмайды. Бірақ сенде ол бар ғой дейді қазір. Есту қабілетің, көру қабілеті. Осы нәрселерді жөнге салғысы келеді Алла Тағала. Осы нәрсені кім билеп тұрған дейді Алла Тағала. Көру қабілеттеріңді. Соқта пайғамбарымыз салсаң бір дұғасында мынандай сөз айтылған. وَمَتِّعْنَا بِأَسْمَاعِنَا وَأَبْصَارِنَا وَقُوَّتِنَا مَا أَحْيَيْتَنَا уа пайғамбар. Мына бізге берген есту қабілеттеріміз, көру қабілеттеріміз және бойымыздағы қуатымыз тірі болғанға дейін істетші осы нәрселерді. Тірі болғанға дейін, ажал келгенге дейін осы нәрселеріміз істеп тұрсыншы. Сондықтан Алла Тағала өте қымбат нәрсені берген, ешкім бере алмайтын. Ойлаңыз, мына дүниенің бүкіл жабылып сізге көз көру қабілетін бере алмайды. Күллісі жабылып есту қабілетін сізге бере алмайды. Олар тек сенің көру қабілетің мен есту қабілетіңді пайдаланып, жалған нәрселерді айтып адастырып жүр. Міне. Мысалы кейбір ағзалар бар дегендей нәрселер бар. Бауыр орса, бауырды мүмкін жаңағындай Алла Тағаланың кеңшілігі бар. Кессе қайтадан өсу мүмкіндігі дегендей нәрселер. А бұл ең маңызды екеуін айтып тұр. Өте қымбат. Егер оны алып қойсам, оны қайтаруы мүмкін емес. Бүйректің де біреуі кетіп қалса, біреуі істеп тұра беруі мүмкін дегендей нәрселер. Шектің де бірдеңкесі болса кесіп жалғап қою әйтеуір ажал келгенге дейін бірдеңке қып жалғасуға болатын дегендей нәрселер. А мына екеуі деген ол күллі осы дүниедегі ризығыңа дейін керек нәрсе ғой. Сондықтан Алла Тағала басып айтып отыр. Айтшы оларға уа пайғамбар, кім олардың көру қабілеттері мен есту қабілеттерін иеленіп тұрған? Мен осыны мойындайды мұсылман деген нәрсе. Раббым, мен бүгін түсіндім мына екі нәрсенің қаншалықты қымбат нәрсе екендігін. Үшінші нәрсе. وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ Сұра олардан, кім өліден тіріні шығаратын, және тіріден өліні шығаратын. Айтшы осыны.
салып ағанаға бидай қанастыр. Бірден өліп жатқан. Жерге қарай көмдік, бір кезде тірі нәрсе шығып отыр. Міне, өліден тіріне шығарады. Қарапайым мағынасы. Сосын бұл бидай масақтарында жиналып, сосын оларды қайтадан бұлай қарай жинап қоямыз. Тіріден өлілері шығарады деген нәрселер мысалы. Кім осын істей алады? Жарайды, басиын, Жапония дамыды, Қытай дамыды дегенде, кім осын істей алады солардан? Алла Тағала осы шақыруды тастайды. Сондықтан Алла Тағаланың арқасында өмір сүріп отыр бәрі. Алланың осындай жаратып қойған нәрселерінің арқасында ризықтанып отыр да. Олай болса әңгіменің бәрі бітіп, Алланың өзі ұлықтану керек жердің бетінде. Міне Алла Тағала айтқысы келіп тұрған нәрсесі. Адам, ойлаңыз, мына жерде мысалы екі жас үйленді, некесі қиылды. Сәби жоқ, жоқ, өлі жоқ. Сосын бір кезде анасының құрсағына бала пайда болады. Жоқтан бар етті, өліден тірі шығарып отырғаныз. Кәдімгі анасының құрсағы өсіп, бала қозғалып, 9 ай бойы кім оны қоректендіріп отқан? Кім оның бойына керекті дәрумендер, қол аяғы, тамырлары, ана шектері өзіңіз білесіз ғой, өзіңіздің құрылысыңызды білесіз. Кім оның бәрін құрастырып отқан? Сонда осындай ананың құрсағында жаратылып жатқан сәбиден кейін қандай мұғжиза сұрай аласың Алладан? Айтшы, қандай мұғжиза сұрайын деп тұрсың? Жоқ еді ғой сәби. 9 ай бойы анасы қоректендірді ма оны? Ойлаңыз. Одан кейін 9 айдан шыққаннан кейін бір кезде анасының кеудесінде ризығы 2 жыл сүт. Ойлаңыз. Міне осы сүтке дейін араласып бүгін ғылым сату үшін неше түрлі сүттерді сатады. Ауыл сүттер құрамы бір ғана нәрсе болды. Одан кейін ол сүт бизнес үшін шыққан. Арғы жағында лайықты деңгейде адамның жаны, мына сапасы, қымбат нәрсе екендігін түсініп ескеріп тұрған нәрсе жоқ ол жерде. Ал ананың сүті ана балаға күніге жаңарып тұратын дәрумендерді беріп тұрады. Қай жақтан шығып отыр сонда? Тамақ ішіп сүтке айналады. Тамақ ішіп, атал өз бойларында да белгілер тұр дейді. Қараңыз, 2 жыл бала деген, ол бала дүниеге келген бетте жаңағындай бүйтіп іздеп анасының төсін. Сонда бүгін берілген сүтінің құрамында белгілі бір дәрумендер болса, ертеңгі ішетін сүтінде белгілі бір дәрумендер бар. Бұл өте кішкентай мөлшерде қосылып, 2 жыл бойы осылай болатын нәрсе. Соқтан осындай пайдалы нәрсе болғаннан кейін Алла Тағала кім сендерден емізуді толықтырғысы келсе, оны 2 жылға орындасын дейді. Бір жағынан 2 жыл деген нәрсе, 2 жыл ана баланың хақысын әдемілеп берді, келесі баланы шамамен 2 жылдан кейінге жоспарла деп тұр ғой Алла Тағала, ымдап тұр ғой. Анау толық ризығын әдемілеп алсын. Міне. Сосын сол бала дүниеге келіп, емізіп жүрген кезінде, бір 2 ай, 3 айдан кейін дауыс істей бастайды. Көріп сізге күле бастайды. Жалпы кім оны істетіп атқан бәрін? Ата-ана үйрете ала ма соны? Сен құр, үйтіп соның қимылдарында құр, қуанып жүрген біреусің ғой болды ғой. Кім оның құлақтарын, есту қабілеттері, көру қабілеттері, жарық, сізге жымияды, эмоциялар жасайды ол. Мысалы неше түрлі. Сон ана күлу, жымию, жылау деген нәрселерін дейін жасап атқан кім? Міне Алла Тағала осының бәрін өзі істеп отқаннан кейін шақыру тастап отыр. Айтшы оларға, кім Алладан басқа оларды ризықтандырып отқан көктен және жерден? Кім оларға көру қабілеттері мен есту қабілеттерінің билеп тұрған? Кім өліден тіріне, тіріден өліне шығарып отқан? Қарас. Сосын ең соңында мынандай қорытынды айтады. «Ва мәй юдаббирул амра». Жалпы қорыта келгенде, уа пайғамбар, кім күллі істі басқарып тұрған? Айтшыларға. Бүкіл жердің бетіндегі адамды Алладан өзге нәрселерге сыйынғандар, ғылымның шегіне жеткендер, дүниенің шегіне жеткендерді жинап шақырсақ бәріміз. Құранның айтқысы келіп тұрған нәрсе осы. Өздерінің көздеріне көрініп тұрған кім күнді басқарып тұрған? Кім айды басқарып тұрған? Кім айды 29 күнге бөліп оны әртүрлі бейнеде шығарып, айдың қай күн екенін көрсетіп тұрған?
Кім теңіздерді басқарып тұрған? Кім өзендерді басқарып тұрған? Міне. Алла қараса ол нәрселердің барлығын бізге, біздің ыңғайымызға, бақытымызға қарай бітіп бағындырып қойған. Қаласа ол нәрселердің бәрін бізге қарсы жібере салады. Өйткені билік оныкі. Тіпті өз бойыңдағы, ағзаңдағы бір бүйрегіңді, бауырыңды өзіңе қарсы істетіп жіберуі мүмкін. Ал кімдікі екен ол? Сейдік болса тыныш отыратын еді ғой. Кімдікі ол? Осыны айтқысы, кім сені басқарып отқан? Тіпті сен есейгеннен қартайғанға дейін тамақты жейсің. Сен жақсы болсаң да, жаман болсаң да, кім тамағыңды ішінде қорытып отқан? Кім қандарды жүгіртіп отқан? Жүрегіңді соқтырып отқан? Әні көлікте бензинді көріп тұрсы ғой, көлік бензин болса жүрмейді дегендей нәрселер мысалы. Анау болмаса жүрмейді. Сенің жүрегіңе ақша сұрап отқан жоқпыз ғой дейді Алла Тағала. Соғып отыр ғой. Адамдар қара сізге жақсылық жасау үшін қандай бағалар сұрайды бүгін. Дұрыс па? Қандай бағалар сұрайды Алла Тағала. А мен саған тек бір ақиқатты ғана сұрап тұрмын ғой дейді. Мені мойында. Маған шүкір ет. Мен тағы бере беремін саған сонда. Одан да керемет қып етен ақыретті бергелі тұрмын дегендей нәрсе мысалы. Сондықтан істі басқарып тұрған, күллі істі басқарушы ол Алла. Осы қағидалар, Алладан басқа құдай жоқ деген нәрселерді лайықты деңгейде түсіндіретін аяттар. Күллі нәрсені Алламен байлау. Міне жеп отырмын ба тамақ, міне мұсылманның жолы. Бисмилла. Бір жағынан Алладан ұялып рұқсат сұрап отқандаймын. Раббым жесем бола ма дегендей. Жей ғой деді. Бисмилла. Бір жағынан бисмилламен Алланың екенін мойындаймын. Екіншіден сол ризықтың берекелі болуын бір сөзге жинап қойды ғой Алла. Бисмилла. Қараңыз. Одан кейін оны жейім, тамақтанам. Одан кейін жаңа пайғамбарымыз салмай қана мақтап тұрам дегендей нәрселер. Кім істі басқарып атқан? Адамға қандай болмыс қалады, сол болмыстан адам өзгеремейді. Жейді, ішеді, қорытылады, мысалы. Түгел нәрсе. Тіпті шығу мәселесіне дейін, қорытылған астың мысалы. Сол нәрселеріне дейін керемет қойған емес пе мысалы. Ойлаңызшы, міне, ұлы сөзде ұят жоқ. Осы нәрсенің барлығы істі. Жалғыз сенің бойыңа байланысты нәрсе ғана, болмысыңа байланысты. А мен бүкіл әлемді басқарып тұрмын ғой дейді да. Менің басқаруымда жеті қабат аспан тұр дейді. Ойлаңыз. А мына жер кішкентай. Сол бірінші дүние аспанның ішінде құр айналып жүрген нәрсе. Бірақ нәрсе ол. Күнмен де салыстыруға келмейді көлемі. Осы бір кішкентай нүктенің үстінде жүріп, шектен шығып жүрсіңдер ғой деп тұр ғой адам баласына. Жаңағы нәрсеге қараңыз енді. Айт оларға уа пайғамбар, кім сендерді көктен және жерден ризықтандырып жатқан, кім сендердің көру және есту қабілеттеріңе еленіп тұрған, сондай ақ кім өліден тірінен тірден өліні шығарып жатқан, және де кім күллі істі басқарып жатқан деп олардан сұрасаң, яғни бұл аятты ең бірінші естіген Меккедегі мүшріктер. Қараңыз енді. Фасаяхулуна. Қараңыздар. Фасаяхулуна Алла. Олар саған жауап береді Алла деп дейді. Сөйтіп пайғамбарымыз осы сөздерді оларға оқиды. Кім сендерді ризықтандырып жатқан деп түгел сөзді оқып шыққан кезде жаңағы мүшріктердің барлығы айтады ғой. Алла деп. Сонда Алла Тағала айтады. Факул афала таттақун. Олай болса, сол Алладан абайламайсыңдар ма енді? Қорықпайсыңдар ма басқа нәрсеге сыйынудан деген нәрсе? Теріс айналып кете береді. Қарасы қандай жағдай болған. Мен сондықтан бағанағы сөз болғандай жегенімнің бәрі арам деген нәрсе. Сондықтан екі сөз мысалы. Асыл құл. Бәріміз құлмыз Аллаға. Асыл құл деген бар. Бұл Алла Тағала сізге не берсе күллісін мойындайсың. Ешқашан еш нәрсені өзіңізбен байланыстырмайсыз. Өйткені ол айтқын кеп тұрған қабілетің, білімің, жолыңның барлығы еңбегің, оның сынақ екенін біл. Айта ма, айтпай ма деген сынақтар ол. Міне сондықтан осы нәрселердің барлығын Алла Тағала бергеннен кейін, Алланың өзімен байланыстырылып айтылу керек. Сондықтан
асыл құл деген осылай айтады. Ал масыл құл деген, біз айтамыз ғой, ана біреу бала өзі бір тентек болды өзі, бәрімізге масыл болды өзі, не жұмыс істемейді, нетпейді әйтеуір. Әкесі асырап атқан балалар бар әлі күнге дейін, 20, 25, 30-ға келген мысалы. Масыл, масыл болды на мойнымызға дегендей. Сол масыл құл. Алланы кім жейді, пайдаланады, рахаттанады, көреді, қызығады. Бірақ Алламен ешнәрсені байланыстырғысы келмейді. Бұны бағана біз айттық. Халықтың көп пайызы осындай болып қалған себебі кеңес үкіметінің міндеті, тапсырмасы өз алдына қойған солай болған. Күллі нәрсені ғылыммен, ғалымдармен, дүниемен байланыстырып, табиғатпен Алладан шама келгенше үзіп жіберу. И сол белгілі бір деңгейде жүзеге асты. Енді мына нәрсеге қараңыз. Сізге Алла Тағала дүние мал берді. Сізге дүние мал берді. Маған дүние мал берді. Сөйтіп біз бәріміз сұрағымыз келіп тұр Алладан. Я Алла, бізге дүние малды не үшін бердің? Түсінікті. Бұны жейміз, пайдаланамыз, рахаттанамыз, қызығын көреміз. Сапар шегеміз, түсінікті бұл, бұны барлығы істеп жатыр. Бірақ арғы түбіндегі сырын ашысы бізге Раббымыз, адасып кетпейтіндей, тура жолда болатындай, дүние малды, нақты, не үшін бердің? Сол кезде пайғамбарымыз хасын бізге айтады. Алла Тағала құдси хадисте былай деді дейді. Инна Аллаха анзалал мала ли иқамис салати ва итаи зәкати. Шынымен де біз дүние малды, намазды орындауы үшін, және зекет беру үшін ғана бердік. Ал қараңыз енді. Қоғамда қылмыстар осы екі нәрсеге байланысты өз жасалады. Намаз жоқ болғаннан кейін, байланыс жоқ қой Алламен. Сосын дүние мал зекет берілмегеннен кейін, енді шектен шығасың ғой. Сондықтан екі нәрсе. Намаз атқару үшін деген сөз, Алламен байланысын үзілмеу үшін. Түсіндік қой. Екінші, зекет беру үшін деген сөз, халықпен айналаңдағы мұқтаждармен байланысын үзілмеу үшін. Меккедегі, мысалы жағы, Умай ибн Халаф, жағы Әл-Валид ибн Мұғира, Абу Джахил деген кісілер болды мысалы, көсемдер ылғи. Сол көпірлікте кетті олар. Алла Тағала оларды кінәлаған кезде тозақтықтардан болуларына себеп болған екі нәрсе дейді. Сол екеуі қандай десеңіз, иннаку канала юмину биллахи лазим. Өйткені ол ұлы Алланы мойындамады. Бірінші нәрсе. Екінші нәрсе ва ма кана яхудду аля тағамил мискин. Сондай-ақ мәскін, пақыр, мұқтаж адамдарды тамақтандырмады. Олай болса енді сіз түсініңіз. Сіздегі дүние мал, ең бірінші орында, өзім біреудің алдында жалтақтамай, көрінгеннің артында езіле бермей, тәуелсіз, Раббымның ризығына қанағаттанған адам болуым үшін. Міне дүние мал, еңбектерім берілді. Сосын Алла Тағала арттырып жатқан болса, әйелім үшін. Балам үшін, бір адамның тамағы екі адамға жетеді дейді пайғамбар мысалы. Керемет экономика қолынан. Олай болса үйленсем болады екен ғой. Көрдіңіз бе? Одан кейін жағы балалар, одан кейін дүниеге бала келген кезде біл дейді. Бала ризығымен қоса келеді. Сенің ризығыңнан жемейді ол. Осы қағиданды түсіндіреді Алла Тағала. Нахну нарзукухум ва иякум. Сендерді де, оларды да ризықтандырып атқан мен дейді. Қой егіз туса жусан айыр шығады дегендей, бала өзінің ризығымен келген. Сенің өміріңе кіріспейді ол. Көрдіңіз бе? Оның ризығын сіздің мына жақтағы табысыңызға қосып арттырады Алла Тағала. Сөйтіп ол балиғатқа жеткенше, оның ризығын сіз арқылы береді. Балиғатқа жеткеннен кейін ол ризық табуға кіріседі де, оны сізді ол асырайды. Ал сіз, мына кеңес үкіметінен кейін үйреніп қалған нәрселермен шұғылдана бермейтіндей, сіз намазыңызды арттырып, Құраныңызбен оқып, қажылыққа барып, туысқандарыңызды аралап,
сүйтетін жастасыз анау балиғатқа жеткеннен кейін. Біз оны үйленгеннен кейін қыр соңынан қалмаймыз. Міне, күллісіне кірісе беріп, адам өзін өзі жүнжітіп, шаршатып жүрген нәрседі. Ризық. Сондықтан атала берді ма міне? Өзің, отбасың артып отыр ма? Көршің артып отыр ма? Пақыр артып отыр ма? Туысқандар, кәсібің пайда болды ма? Кіргіз күллі туысқаныңды жұмысқа. Әйтпесе немеге туысқансың олармен? Олар маған көмектескенше қой ондай әңгімені. Алла бұйырып отыр. Алла бұйырып отыр ма, иә? Ұнамайды маған ана бір туысқандар. Ұнамаса да бұйырып отыр. Болды Раббым. Міне мұсылман деген нәрсені. Сөйтіп осылай бір әулеттен сондай бір 3-4 адамды өзі атала байытық қояды негізі. Солар үшін зекеті де садақасы да солардан басталсын деп. Көрсе, сөйтіп көпшілікте сол байлықтың иесі өзінен басқа ешкім оның жақсылығын көріп отқан жоқ. Содан кейін экономика қоғамда бұзылады. Атағалы оны әлеуметтік өмірді туралау үшін реттеп қойған. Сондықтан дүние малды Алла бізге беру, міне мал беріп отыр ма? Онда мен Алламен байланысым үзілмеу керек, яғни 5 уақыт намазды оқуым үшін берген екен. Қараңыз. Яғни мен сенің жағдайыңды жасап отырмын. Сен шүкір ет. 5 уақыт намаз, уақытыңды көп алмаймыз. Ана тренингтер, телесериалдар алып отқандай алған емеспін дейді ешқашан. 5 минут қана алам дейді сенен. Білеп дейді сенің әлсіз екеніңді. Бірақ сол 5 минуттың өзі сені барғып тұр дейді менің алдымда. А телесериал, жаңағы телефонда анау тренинг бір керемет болып отыр деген жаққа қарай ақшаны салып жібересің, ешқашан ондай садақа беріп көрген емессің. Сосын ойлайсың, ана жақтағы тренингтен шыққаннан кейін бір керемет бизнесмен болмайсың, сенің тағдырың оныкіне ұқсамаса. Көрдіңіз ғой. Сондықтан дүние мал берді ма, болды, сен намаз оқуға міндеттісің. Мал берді ма, сен зекет, садақа беруге міндеттісің. Осы екеуін істесең, сен нағыз Алланың құлысың. Мысалы, құрбандық. Мал болды менде, құрбандық шалатын мал болды. Бір қойға жететін ақшам бар еді, артық тұрған ақшам. Сонымен енді ертең керек болып қала ма дедім де шалған жоқпын. Еркеледім енді. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтам ғой енді, саллаллаху алейхи уассалам, аллахумма салли ва салли аля набиина Мухаммад деп салаваттар айтам. 100 рет салават айтам, сөйтем, бүйтем мысалы. Сосын сол ардақты пайғамбарым маған былай деп айтады саллаллаху алейхи уассалам. Мән кәнә ләху мәлін, кімнің дүние малы бар болса, құрбандық шалуға жететін. Фәләм юдохи, сөйтіп ол құрбандық шалмады дейді, қараңыз. Фәлә яқрабанна мусалляху, онда біз оқығалы тұрған айт намазына жақындамай қойсын дейді. Неге? Көрдіңіз бе? Алламен байланыс жасаған жоқ. Жылына бірақ рет жасалатын құрбандық, оның өзі құрбан деген сөз, Аллаға жақындау ниетімен, рахымына, сауабына, махаббатына деген. Ташпенде ол ниет жоқ қой менде. Олай болса, мен нені сүйдім? Мен сол 50 мың теңгені сүйдім ғой. Көрді? 50 мың теңгені сүйдім. Мен оны бүйтіп үзіп бере алмадым. Жоқтан дүние мал деген нәрсе, жаныңмен ұштасып отқан нәрсе, бірақ жұлып беру керек оны. Өйткені ертең бәрібір мына бергім келмей тұрған жанда, әсіресе кәпірлердің жанын уәннәзиғати нәзғади аятта ғұрқы жұлып шығаратын періштелермен ант етемін дейді. Жұлып шығаратын. Сондықтан сол періште ақырын майдан қылды суырғандай алып шықса екен жанымды десек, онда бүгін үзіп-үзіп бер жұлып-жұлып нәрселерді. Осы әйтпесе пайғамбарымыз саласам айтады, жаңа хадисіл құдсидің соңында шынымен де біз дүние малды намаз, 5 уақыт намазды оқу үшін және пақыр міскіндерге, мұқтаждарға зекет, садақа беру үшін ғана түсірдік. Шындап келген кезде адам баласының табиғаты сондай. Егер де оның қолына бір сай берсек дейді, о сай, алтынға толы, мәл'а мин захабин, алтынға толы бір сайды берсек, ла хабба илейхи саниян,
екіншісі болса екен деп айтады дейді. Адамның табиғатын көрдіңіз ғой. Егер де оған екіншісін берсек, үшіншісі болса екен ғой дейді. Осылай бұл кете береді дейді бұл болмыс. Қашан оның аузына топырақ кірмейінше дейді қабірге. Сондықтан бұның бәрін бәрібір атала бір күн алып қояды. Сондықтан да оны абыройыңды түсіріп, ертең алып қойғаннан, одан да абыройымды көтеріп бүгін бере берейін де. Сосын бергенде де сен ризықсыз қалмайсың ғой. Садақа малды ешқашан кебетпейді деген де нәрселер бар да. Мысалы сондай-ақ, қажылық немесе умра адам өмірінде бірақ рет жасау парыз дейік. Парыз. Бір мәрте жасау еді парыз. Одан кейін адам өзінің еркімен арғырай қосымша жағдай келсе жасай береді дейік. Алайда мына нәрсені қараңыз. Тәрбиелік мақсатта Алла Тағала айтып отыр. Инна абдан. Шынымен де менің бір құлым дейді. Асхахту ляху джисмаху. Мен оның денсаулығына қуат бердім. Ва вассату ляху аль-мағиша. Сондай-ақ мен оның күн көріс тіршілігін ризығын молайттым. Сөйтіп ол сол жағдайда 5 жыл жүрсе дейді қараңыздар. Жанаға ризық болайып тұрған жағдайда 5 жыл жүріп, менің қағбама маған бір келмесе, онда көп қайырдан мақұрым қалды дейді. Көріңіз ғой. Сондықтан дүние мал деген нәрсе біріншіден, Алламен байланысың, Алла берген сайын байланысың күшейе беру керек. Екінші, берген сайын зекетіңнің шеңбері көбейе беру керек. Садақаңның шеңбері. Сонда мен қиямет күні келген кезде Алла мен де екі арамда қиындық жоқ. Менің аймағымда өмір сүрген туысқан, көрші, тағы басқа мұқтаж пақырлар менде қиындық болмайды. Өйткені мен оларды бәрімен жақсы едім. Әйтпесе бұл дүние малды Алла Тағала мойынға арқалатып, анау қой, жылқы түгел мойындарыңа арқалап, менің алдыма кеп тұрмаңдар дейді пайғамбарымыз алса. Мұны мұсылмандарға айтып отыр. Мойнына кісініп тұрған, кісеніп тұрған атты арқалап, маңырап тұрған қойды, мөңіреп тұрған сиырды арқалап, мынау мойнымнан түспей жатыр, «Я Алланы елшісі, құтқарыңызшы» деп тұрма, мен түк көмектесемін дейді саған ол күні. Міне, бүгін аяп қалған нәрсе сол болады. Сондықтан аяу, жасыру, туысқандар келген кезде тығы жіберу, мысалы, банкалар тығы жіберу деген нәрселер, бұның бәрі ауру. Бұның бәрі Алламен еш байланысы жоқ, жаман нәрселер бол. Кеңес үкіметінен кейін пайда болды осындай нәрселер деген. Мысалы мына нәрсені қараңыз. Ет, бүгінгі ет. Пайғамбарымыз алсам айтады, ет Алла Тағала о баста жаратқан кезде қай мал сойылса да, ол ет күннің ыстығында қай жерде жатса да ешқашан бұзылмайтын қып жаратқан дейді пайғамбарымыз алсам айтып отыр. Исраиль ұрпақтарының сараңдары үйлерінде соны тығып бастамайынша дейді. Соны тығып төсектерінің астына табырсығаны бақырлар сұрай ма деп тыққан кезде бір күн атаға састы дейді. Үйлерінен алып қаншалған еттерді үйдің сыртын алып шыққан ғой сасып кеткен мысалы. Бақырлар көріп ойбай ай, мыналар бізге бергенде ғой одан да деп. Сөйтіп еттің бұзылу қасиеті осы Исраиль ұрпақтарының сараңдықтарынан кейін пайда болды дейді. Олай болса мен де бүгін аяйтын болсаң біл бағанағы заңдылықтардың біреуі кеп орнайды. Көріңіз ғой. Ананы аядым ба, ана жақта бір ағашым жеміс бермей қалады, біл оны. Міне. Ананы аядым ба, ана жақта бір күшті маманың кетіп қалуы мүмкін. Сосын ойлайсың, неге кетіп барасың деп, сен біл, мен басқарып тұрмын дейді күллі істі. Жүріп тұрған көлігің маңызды бір жиналысқа баратқанда қызбай қалуы мүмкін. Мен солай көрсетемін дейді саған. Кім сенің қожайының? Мен мәжбүрлі түрде сені келтіргім келмейді дейді жолға. Бірақ ақылың күндердің бір күні оянар ма деп тарылтамын дейді. Бір күні оянар ма деп ауыртамын дейді. Тек сен оянса екен деп. Ал мәжбүрлеп келтіру ол менің ісім емес дейді. Мәжбүрлі түрде Перғауын иманға келді, суға батырылып атқан кезде. Суға батырылып атқан кезде қорқып кеше адамдардың бәрі құдай, патша деп жүрген адам теңізге шамасы келмей батып сөйтіп атқанда иман келтірдім, иман келтірдім деп Перғауынның дауысы жібіп жатқан кезде енді ғана иман келтірдің бе?
кәпір болған едің ғой осыған дейін. Бұндай жан алқымға келіп атқан кездегі иман қабыл етілмейді дейді. Міне ол оқиғада біз осы сүренің аяғында келеміз. Не сондықтан фазаликумуллах. Ей адамдар, міне сендердің аллаларың осындай. Мақтануға тұрарлық. Күллі нәрсе менікі деп тұр ғой. Күллі сендегі нәрсеге дейін менікі. Мен осы жерге бір аятпен, бір хадиспен аяқтайық. Біліңдер, мұсылмандарыңда, мұсылман еместер де, өйткені Құран мұсылман еместерге сөйлейтін аяттары өте көп, иманға шақыру үшін. Сендердегі әрбір нығмет, жақсылық, нығметтің ішіне жаңа қабілетің, кішкене ақылдылығың, бір айтқандан түсініп қоятының, еңбекқорлығың, пысықтығың, шымырлығың, әне күллі нәрсені бірақ сөзге байлап тұрады ала. Нығмет. Соң айтады, сендегі әрбір нығмет тек Алладан дейді. Осы қағидан жаттап ал. Сонда пайғамбар сасам сол аятта іліп алады да, нандай дұға жасайды. Қайсы бір мұсылман таң атқан кезде былай деп айтса: «Аллахумма ма асбаха би мин ниғматин». Ау би ахадим мин халқика, фаминка вахдака ла шарикалек. Раббым, осы таңда мен қандай да бір нығметке жолыққан болсам, яғни аман есен тұруым, буындарым ауырмай, ақыл есім дұрыс, қазір жұмысқа бара алатындай, екі рәкағат намазымды оқып алғандай дегендей нәрселер. Осы таңда мен қандай да бір нығметке жолыққан болсам, немесе кез келген сенің жер бетіндегі құлдарыңның бірі бір нығметке жолыққан болса осы таңда, ол тек сенен. Сондықтан фалакал хамду валака шукру. Мақтаудың бәрін тек саған айтам, алғыстың бәрін тек саған айтам. Кім осылай таңертең айтса, онда күндіздің шүкірлігін толық берді дейді. Қараңыз. Ал кім осыны кешке айтса, Раббым, осы кеште мен қандай да бір нығметке жолықсам дегендей. Кеш пен таң деген жері ғана ауысып тұр. Соны кешке қарай айтатын болса, онда сол түнінің шүкірлігін орындады дейді. Міне қандай кеңшілік Алла Тағаланың. Міне осы дұға таңда да, кеште де ардайым біздердің тарапымыздан айтылып жүрсін, құрметті жамаат. Алла береке берсін баршамызға.